шығып, отбасымды сағынып үйге келе жатырмын. Мен 2000 жылдың 10 қазан күні дүние есігін аштым. Отбасымның тұңғышымын. Отбасымда 2 інім, мен, әкем және анам. Ата-анама алғысым шексіз. Себебі кішкентай кезімізден біздің бойымызға ізгілік, мейірімділік, бір-біріне деген қамқорлық сияқты қасиеттерді сіңіріп өсірді. Білікті бірді шығар, білімді мыңды шығар демекші, мен 2017 жылы мектепті өте жақсы бітіріп, әкемнің сарау жолын негізге ала отырып, Ішкі істер министрлігі Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясына оқуға түстім. Өмірдегі ұстанымым, бас болмақ оңай, бастамақ қиын. Және де таңдаған мамандығым криминалист болып табылады. Күнделікті орын алып жатқан қылмыстық оқиғалардың ізін суытпай, тез ашылуына көмектесетін тұлға ол криминалист. Мен өз ісімнің білікті маманы болу үшін бар күшімді саламын. Ұстаздарыма алғысым шексіз.